Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту, оның ішінде ішкі нарықты отандық азық-түлікпен қамту үкіметтің стратегиялық міндеті. Премьер-министр Асқар Мамин үкімет мүшелерінің алдында осындай мәселе қойып отыр. Оның ойынша Қазақстанның агродержаваға айналуына толық мүмкіндігі бар. Бұл ойды Біріккен ұлттар ұйымының өзі қолдап, еліміздің әлеуметтік азық-түлік хабының бірі болатын қауқары бар деп мойындап отыр. Қазақстанда 2020 жылы ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 5,6%-ға артып, 6,3 триллион теңгеге жетті. Бұл Евразиялық экономикалық одақ елдері арасындағы ең ірі көрсеткіш. Нұр Отан партиясының бағдарламасы бойынша алдымызда ауыл шаруашылығы тауарларын өндіру мен өңдеу бойынша ірі екіжүйелерді құру, субсидия беру жүйесін реформалау, ауылдағы кооперацияны ынталандыру, сондай-ақ ветеринариялық және фитосанитариялық қызметтерді және аграрлық ғылымды әрі қарай дамыту міндеттері тұр.